Украинаның Ресей басып алған атом электростанциясындағы азаматтарды қауіпсіз жерге шығару керек. Львов қаласына келіп, Зеленский және Ердоғанмен кездескен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерреш осындай мәлімдеме жасады. Тараптардың бірлескен және жеке-жеке өткен кездесуі нәтижелі болды. Ұлттар ұйымы мен Түркия қара теңіз арқылы экспортқа шығарылатын Украина астығының көлемін қысқа дейін көбейте түсу және оны дамыту бағыттары бойынша жұмысты жалғастыратын болып келісті. Ұлттар ұйымының бас хатшысы болса, Запорожье атом электростанциясының маңындағы жерді демилитаризациялау керек деді. Оның пікірінше, осы аймаққа шабуыл ұйымдастыру күллі әлемге қауіп төндіретін саналы түрде жасалған террор. Аталған нысанаға МАГАТЭ делегациясын жіберу туралы ұсынысты қолдайтынын айтты. Еуропадағы ең ірі атом электростанциясын әскери операция нысаны ретінде пайдалану мүлдем ақылға сыймайды. Запорожьені азаматтық инфрақұрылым ретінде қарастырып, оның және сол нысан орналасқан ауданының қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Станциядан онда жұмыс істеп жүрген қызметкерлер мен әскери техниканы міндетті түрде шығару керек. Бірлескен кездесуден соң журналистердің сауалына жауап берген Ердоған, Украинамен біргеміз және біраз қалаларын қалыпқа келтіруге көмектесеміз деді. Осы шара аясында Түркия мен Украина инфрақұрылымды қалыпқа келтіру туралы меморандумға қол қойды. Алдымен түріктер Украинаның қираған көпірлерін жөндеуге жәрдемдесетін болады. Анкарадағы билік Путинмен тұтқын алмасу туралы келіссөз жүргізуге тіпті Украина мен Кремль жетекшісінің кездесуін ұйымдастыруға дайын екенін жеткізді. Зеленский болса, басқыншылар бақылауына өткен жерімізді қайтармайынша ешқандай келіссөз орнатпаймыз деді. Закликав и пана президента, и пана генерального секретаря. Президент Ердоған мен бас хатшы Гутерреш мырзаны Ресейдің біздің жерімізге өткізгелі отырған референдумына қатысты барынша қатаң мәлімдеме жасауға шақырдым. Бұл халықаралық қауымдастыққа қарсы жасалған әрекет.